Ассаламу алейкум, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймақ баш Серлан Қошанов Теміртаудағы сапары барысында жол жөнде жұмыстарына көңілі толмайтындығын айтқан болатын. Оның ішінде қаладағы бас көшелерге тас жол төсеп жатқан Армстрой компаниясы жоспардан кешігіп облыс әкімінің сынына ілікті. 2017 жыл мен 2021 жылдарға арналған жер қатынастарын реттеу туралы жоспарға сәйкес барлық жер телімдеріне ревизия жүргізіледі. Тексеріс барысында бос қалған немесе толық игерілмеген жерлер анықталып, мемлекет меншігіне қайтарылатын болады. Қарағандыда ашық жауап алу кабинеттері іске қосылды. Енді күдіктілерді тергеу мөлдір әйнекпен қоршалған бөлмеде жүргізіледі. Сондай-ақ әңгіме барысы толықтай дыбыстық және бейнежазбаға түсіріледі. Шахан кентіндегі апатқа байланысты айыпталғандар 2,5 жылға бас бостандықтарынан шектелді. Бұл үкімді Шахтинск қалалық соты тағайындады. Еске сала кетсек, қаңтардың бірінде Шахан кентіндегі үйдегі жылыту қазандығы жарылған болатын. Онда 9 адам қаза болып, 2 адам жарақаттанған. Тергеу барысында Шахан кентінің 5 лауазымды қызметкері айыпты деп танылды. Жауапқа тартылғандар Шахан кентінің бұрынғы басшылары мен сала мамандары, атап айтқанда кент әкімі Мұрат Жақыпов пен орынбасары Әкетай Нәжімеден. Сондай-ақ әкімдік аппаратының коммуналдық мәселелер бойынша бас маманы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы мен бас маманына тиісті жаза берілген. Тергеу аясында анықталғандай, 5 қабатты үйдің жертөлесіне жылыту қазандығы орнатылып, қауіпсіздік шаралары ескерілмеген. Ал осынау жауапты тұлғалардың ешқайсысы жылыту қазандығын сыртқа шығару қажеттілігіне мән бермеген. Сондай-ақ тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін сақтауды да ескертпеген. Приговором суда подсудимые признаны виновными. Сот үкімі бойынша айыпкерлердің әрқайсысы 2 жыл 6 айға бас бостандығынан шектелді. Қазақстанның қылмыстық ісінің 71-ші бабы 2-ші тармағы бойынша кінәлілер өз ісіне немқұрайлы қарағандары үшін жауапқа тартылды. Ал аймақ басшысы Ерлан Қошанов Теміртаудағы сапары барысында жол жөнде жұмыстарына көңілі толмайтындығын айтқан болатын. Оның ішінде қаладағы бас көшелерге тас жол төсеп жатқан Армстрой компаниясы жоспардан кешігіп облыс әкімінің сынына ілікті. Айтылған сын ескертпелерден кейін мердігер компания жұмыс қарқынын күшейтіп 15 қыркүйекке дейін жолды пайдалануға беретін болды. Теміртау қаласындағы жол жөндеу жұмыстарының қарқыны халықтың ғана емес аймақ басшысының да ашуына тиіп үлгерді. Мұндағы республика даңғылына жол салып жатқан Армстрой компаниясы құрылыс жұмыстарын шілде айында аяқтауы керек болған. Бірақ күз келіп қалса да жұмысы кешеуілдеген тасжол әлі де пайдалануға берілмеген. Металлургтер қаласына іссапары барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов та мердігер компанияны сынға алып, мәселені тез арада бір жақты қылуды тапсырған. Қазіргі таңда қала басшылығы құрылыс барысын толықтай өз бақылауына алыпты. Теміртау қаласындағы жол жөндеу мәселелері толық шешілді. Жұмыстардың қазір соңғы кезеңі жасалып жатыр. Мұнда төселетін тасжолдың құрамында түрлі шизаттар бар, әрі қымбат. Сол себепті біршама уақыт алды, бірақ сапасы өте жоғары болады. Өздерінің жұмыс жоспарынан қалу себебі мердігер компания тарапы маңызды қабатқа төселетін битум тасымалындағы мәселелермен түсіндіріп берді. Бірақ бұл мәселеге қалалық билік араласып, оң шешіп берген болатын. Біздің жұмыстың уақытылы аяқталуына битум тасымалындағы бірқатар мәселелер кедергі жасады. Сол себепті біз уақытылы аяқтай алмадық. Бұл мәселелер шешуге қалалық әкімдік тарапы өз көмегін көрсетті. Қазір битум 2 заводтан тасымалданып жатыр. Бұл қарқынмен жолды жоспар бойынша аяқтаймыз. Туындаған мәселелер шешілген соң мердігер компания 15 қыркүйекке дейін тасжолды толық тапсыруы керек. Айта кетейік, Қарағанды тасжолынан металлургтер даңғылына дейін салынып жатқан 5 шақырым жол үшін 400 миллион теңге жұмсалған. Жанай Дармекен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 2017-2021 жылдарға арналған жер қатынастарын реттеу туралы жоспарға сәйкес барлық жер телімдеріне ревизия жүргізіледі. Тексеріс барысында бос қалған немесе толық игерілмеген жерлер анықталып, мемлекет меншігіне қайтарылатын болады. Ауқымды іс-шара барысы мен атқарылған жұмыстар төңірегінде бүгін жер қатынастары басқармасының басшысы баспасөз мәслихаты барысында толық баяндап берді. Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметовтің бекіткен 2017-2021 жылдар арналған жер қатынастарын реттеу туралы іс-шаралар негізінде алдағы 2 жылда барлық санаттағы жер телімдері қайта тексерілетін болады. Жоспарға сәйкес барлық жер телімдері туралы ақпарат жинақталып, игерілмей қалған заңсыз пайдаланып жүрген жер учаскелеріне қатысты шешімдер шығарылады. Задача ревизии входит
Бұл тексерістің басты мақсаты бос қалған жерлер мен толық игерілмей қалған жер телімдерін анықтап мемлекетке қайтару. Біздің аймақ көлемі үлкен болғандықтан жер телімдері де өте көп. Соларды тиімді пайдалану бізге жүктелген міндет. 2012-2014 жылдар жүргізілген тексеріс мемлекеттік қаржы есебінен жасалса, бұл тексеріс толықтай жергілікті атқарушы органдардың есебінен жүргізіледі. Қазірдің өзінде жұмыс тобы дайын, жоспар бар. Сол бойынша әрекет етеміз. Сондай-ақ тексеріс барысында шаруашылық жүргізуші субъектілердің тізімі де әзірленіп, ауылдық округтердің тізімі жаңартылды. Ағымдағы жылдың сәуір айында басталған ревизия жұмыстары барысында шаруашылық субъектілерде бірқатар өзгерістерді анықталған. Статистикалық деректері бойынша ұйымдастырылған жаңа шаруашылықтар 276, 497,10 4000 гектарды құрайды. Жойылғаны 140, бұл 258,10 6000 гектарды құрайды. Шаруашылық жүргізуші субъектілердің өзге нысандары болып қайта құрылғаны 44, яғни 163,10 1000 гектарды құрайды. Сондай-ақ 80 шаруашылықтың атауы өзгертілді. Ал кадастрлық есепке енгізілмегені 333, бұл дегеніңіз 338,10 5000 гектарды құрайды. Жалпы Қарағанды облысының меншігіне 42,798,000 гектар жер жатады, оның 14,000,000 гектардан астамы ауыл шаруашылығына, 4,000,000 гектарға жуығы елді мекендерге, 200,000 гектар орман, 55,000 сулы телімдерге тиесілі. Айта кетейік, 2017-2019 жылдар аралығында жүргізілетін ревизия барысында аймақ бойынша 9 ірі қала, 2 шағын қала, 37 кент пен 384 ауылдық округтер тексерілетін болады. Жанайдар Майкин, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал Қарағандыда ашық жауап алу кабинеттері іске қосылды. Енді күдіктілерді тергеу мөлдір әйнекпен қоршалған бөлмеде жүргізіледі. Сондай-ақ әңгіме барысы толықтай дыбыстық және бейне жазбаға түсіріледі. Ал күдіктінің жақындары жауап алу процесін сырттан еркін бақылай алады. Аталмыш шара Ішкі істер министрлігі мен Бас прокуратураның бірлескен бұйрығының негізінде азаматтар мүддесі үшін қылмыстық процесті оңтайландыру пилоттық жобасы аясында іске асты. Нет, никаких проблем нет, наоборот, нам стало наиболее легче работать, так как никуда не надо будет ездить, в прокуратуру, например, все здесь сразу же на месте все решается. Азаматтар мүддесін қорғау үшін іске қосылған ашық жауап алу кабинеттері қалымыздағы 6 полиция бөлімінде және Темірдодағы 3 полиция бөлімінде ашылған. Бөлімдерінде орналасқан прокурорлар кабинетінде кезекшілік ететін құзырлы мекеме өкілдері күнделікті қылмыстық істерді зерделеп, тергеушіге бағыт-бағдар беріп отырады. Сондай-ақ тергеу аяқталған іс құжаттардың қысқа мерзімде дәлелдік негізін анықтап, сотқа жолдауын қамтамасыз етеді. Жобаның басты мақсаты кінәсін толық мойындаған және келтірген шығынның мөлшерімен келісіп отырған күдіктілерге қатысты жүргізіліп жатқан сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстарын жеделдетілген түрде аяқтап сотқа жолдау. Көптеген халық мынау сол тергеудің шеңберінде жүр, күніге жауаптауға шақырылады. Бір айлап, екі айлап, үш айлап, одан да көп мерзімге қылмыстық істер тергеледі, адамдарды мезі қыламыз. Бұл проектіде тез бір күнде, екі күнде осындай қылмыстық істер тергеледі де сотқа жолданады. Сот жылдам бұл істерді қарайды, кісілер өздерінің тиісті жазаларын алады, көп деген адамның сергелдігінен қолы босайды. Тергеп-тексеру жұмыстарының ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында жауап алу барысы бейне камераға жазылады. Республикалық пилоттық жобаны жүзеге асыру үшін алдағы уақытта облысымыздың барлық аймақтарындағы полиция бөлімдерінде ашық жауап алу кабинеттері орнатылады деп жоспарлануда. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ұлытау өңіріндегі тарихи мекендер орта ғасырлардағы дешті қыпшақ кезеңінде атала басталған. Соның бірі Әулиетау. Ұлытау ауданының орталығынан 2 шақырым жерде орналасқан. Таудың етегіндегі бұлақты халық ең бұлақ деп ауырған жандар дерттеріне пайдаланады. Ел ішінде таудың басындағы қорымдарда жеті әулие мәңгілік мекенін тапқан деген аңыз бар. Әулиетау еліміздегі қабылданған сакралды Қазақстан бағдарламасына енгізілген.
Әулиетауды алғаш әлкей Марғұлан зерттеп, археологиялық жұмыстар жүргізген. Бұл тауды жергілікті халық киелі мекенде есептейді. Таудың басында қорымдар бар. Ел ішіндегі аңыз бойынша осынау қорымдарда жеті әулие жатыр. Ел аузында бұл жерді кейде Ақ мешіт деп те атайды. Әулиетау Қазақ хандығы дәуірінің 15-16 ғасырларына жатады. Яғни халық мұсылмандықты қабылдаған кезең. Алайда ешқандай мешіттің құрылыс нысанының ізі қалмаған. Ол кездегі ғимараттар табиғаттың қысымына шыдамаса керек. Кез келген қазақ, мысалы, Ұлытауға барса, бірінші Әулиетауға барып көреді. Ұлытаудың басына шығып, Әулиетаудан көреді. Яғни бұл жерде кезінде енді үлкен бір ғимараттар болды ма, Ақ мешіт деп аталуына қарағанда, енді ол қазір сақталмаған. Тек қана сол жерде әртүрлі қорымдар бар, кезіндегі киелі қасиетті адамдар болған, солар жерленген, сондықтан енді халық әулие деп атайды ол жерде. Сонымен қатар таудың етегінде Ембұлақ дейтін бұлақ бар. Ембұлақтың суын ауырған жандар ішіп, жарақатына жағады. Ұлытауға келген саяхатшылар осы тауға шығып, әулиелерге зиярат етіп, Ембұлақтың суын дертіне пайдаланады. Тарихшылардың айтуынша таудың биіктігі 1500 метрдей. Халық кез келген жерді киелі санамайды. Сондай-ақ 1500 метрдей биік таудың басына жай адамды шығарып зиярат салмайды. Сонау 1500 метр таудың басына осындай адамды апарып жерлеу, бұның өзі яғни ол адамның қарапайым емес екендігін көрсетіп тұр. Алып қайтын болсақ, сонау шыңның басына, Ұлытау тау сілемінің біріне осы адамдарды жерлеудің өзі, яғни бұлардың қарапайым адам емес, яғни әулие болғандығын білдіреді. Сондықтан да бұл жерге туристер біршама келіп тұрады. Қарағандыдан Сакралды Қазақстан бағдарламасына 40 нысан ұсынылған, оның ішінен 8-і таңдап алынды. Әулиетау да осы 8 нысанның бірі ретінде киелі орын болып саналады. Болашақта Қазақстанның киелі жерлеріне жан-жақты түбегейлі зерттеулер жүргізіліп, туристерді тарту қажет дейді тарихшылар. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының тұрғындары мен үкіметтік емес ұйымдардың бизнес өкілдерінің назарына рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру бойынша Қарағанды облысының жобалық кеңесі 2017 жылдың 25 тамызында азаматтық бастамалар күнін өткізеді. Біз сіздерді жаңа идеяларыңызбен, бастамаларыңызбен және ұсыныс пікірлеріңізбен күтеміз. Азаматтық бастамалар акциясы Гоголь көшесі 31 мекенжайы бойынша 204 кеңседе өтеді. Шахарымызда аула баскетбол лигасы турнир өз мәресіне жетті. Биыл бірінші орынды иеленген команда 100 000 теңгемен марапатталды. Жеңімпаздарды Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров құттықтап марапаттады. Қатысушыларға ақты ойын оңайға соқпады, себебі финалдық кездесуге кәсіби төрешілер қазылық жасады. Жанар Ерғали бала кезінен спорт десе ішкенасын жерге қояды. Бүгінгі турнирге Саран құрамасының ойыншысы ретінде қатысты. Спорт додасында өсқой баскетбол командалар тартысты ойын көрсетті. Аула клубының бірі Сарандық олимпиадалық резервтегі спорт мектебі. Алайда бұл қыздарды әуесқой баскетболшылар деп айтуға келмейді. Себебі көптеген жарыстарда жүлдегерлер атанып, бүгінгі додада үшінші орынды еншіледі. Жанар қарсыластарының дайындығы жоғары деңгейде болғандығын мойындайды. Жезқазған қаласы қиын болды. Шахтинск қаласынан жеңіп барып жатып ұтылып қалдық. Басқа командалар қатты қиын болған жоқ. Қорыққанымыз да бар, ол шындық. Қорыққанымыз бар. Командалармен бұрында кездестік, бұрында ойнап жүрміз, бір-біріміз танимыз. Ішінде жақсы араласатын қыздарымыз да бар. Жазғы демалыс айларында ұйымдастырушылар іріктеу кезеңін өткізген болатын. Бұл спорт додасын толықтай баскетбол деп атауға келмейді. Себебі бұл үштік ойын стритбол. Ойыншылар бір себетке доп тастап ұпай жинайды. Бастапқыда бұл турнирге 140-ға жуық команда қатысуға үміт білдірген. Спорт сайысы қыздар мен жас жігіттер арасында жас ерекшелігіне қарай екі категория бойынша өтті. Ал 23 тамыз күні ақтық ойында қатысушылар бар күш-жігерін жинап бас жүлдеге таласты. Подготовка спортсменов очень отлично, сами видите, очень. Қатысушылардың дайындығы өте жоғары деңгейде, ойын тартысты өтуде. Барлық спортшыларымыз өздерін тек жақсы қырынан көрсетті. Шыны керек кездесулер мұндай жоғары деңгейде өтеді деп күтпеп едім. Ұзақ уақыттан бері футболдан былғары доп, хоккейден алтын шайба атты аулалық турнирлер бар екенін білеміз. Ендігі қарағандылық жас жеткіншектерді аулалық баскетбол біріктіретін болады. Аула баскетбол лигасы 2017 пилоттық жобасына Қарағанды қалалық әкімдік қолдау көрсетті. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров жас спортшыларға жылы лебізін де білдірді.
Құрметті баскетбол сүйер қауым, өздеріңіз білетінде жыл сайын біз әр спорт түрінен біріншіліктер өткіземіз. Бірнеше жыл бұрын аула футбол лигасын бастаған болатымыз. Жастар арасында сұранысқа ие болғандықтан дәстүрлі спорт додасының қатарына енді. Өткен жылы біз шахматты таңдаймыз атты жарыс ұйымдастырдық. Бүгінде қаламыздың жастары жақсы көрсеткіш көрсетіп, әлем чемпионаттарына қатысуда. Баскетбол ойнандар, салауатты өмір салтын сүйіндер, баршаңызға сәт сапар. Бас шүлде жеңімпаз кубогы мен 100 000 теңгенің сертификаты. Бұл турнирде екінші орынды еншілегендер де құралақан қайтпады. Оларға арнайы диплом мен 80 000 теңге сыйақы берілді. Ал үшінші орынды еншілегендер 40 000 теңгенің сертификаты мен жанкүйерлердің қолпаштауына ие болды. Сонымен қатар үздік ойыншылар да жекелей аталымдар бойынша арнайы сыйлықтармен марапатталды. Ұйымдастырушылар аула лигасын келер жылы фестиваль етіп өткіземіз деп жоспарлап отыр. Аяжан Ералы қызы Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіздер.